Нұр Отан партиясы оңтүстік Қазақстан облыстық филиалының кезектен тыс 33-ші сессиясы өтті. Келелі кеңеске облыстық партия филиалының саяси кеңес мүшелері, облыстық мәслихаттың депутаттары мен мемлекеттік органдардың басшылары қатысты. Тақырыпты тілшіміз сабақтайды. Оңтүстік Қазақстанда Нұр Отан партиясының 86 мың мүшесі бар. Яғни өңірдегі 30 тұрғынның бірінде осы партияның билеті жүр. Бұған дейін аудан қала елді мекендерде 294 рет жиын өткізіп үлгерген билік партиясының мүшелері бүгін бір тоқтамға келді. Қазір Қазақстан әлемде ең жедел дамытқан елдердің ішінде 11-ші орында тұр екен. Осының бәрін біз елбасының есімімен байланыстырамыз. Конференцияға 454 делегат қатысты. Партия белсенділері қазақ елінің өткені мен бүгінін сөз етті. Күн тәртібінде биылғы наурыз айының 11 күні Астанада өтетін партияның кезекті 16-шы съезіне қатысатын азаматтардың аты аталып түсі түстелді. Оған оңтүстік Қазақстаннан 101 делегат қатысады. Қабылданған қаулы енді біздің партияның жарлығына сәйкес облыстық партия конференциясының шешімін алдағы өткелі отырған съезге біз жеткізетін боламыз. Съез өзінің шешімін қабылдайды. Ең бастысы, сіз бен біз өзімізге жүктеліп отырған міндеттерді орынды атқаруымыз керек. Соған шақырамын. Нұрлан Әлімбаев, Батыр Оразбеков, Нұржан Ақжол.